алейкум біз microsoft Excel программасында хүжетлер жарату деген теманы көріп шығамыз бұнда біз tеарнан microsoft Excel программасының өзінде хүжетлер жаратамыз Демек, біз microsoft Excel программасын ашамыз таза хұжет жаратамын демек бізде таза хүжет жаратылды автомат тәрізде книга бір атына ие болды хұжжетіміз һәм айнаны өзімізге қолайластырып аламыз автомат тәрізде э, лист бір беті жаратылды енді hujжет жарату біз ә, алдын microsoft Excel программасы бойынша мағлұматтарға иеміз деп есаптаймыз демек хужет жарату шрифт сәйкес шрифт таңдап аламын демек айланба ведомс жаратуды көрсетпекшімен номерлеймен демек бұннан кейін товар аты болады бізде бар кіріс шығыс м қалдық. бұнда құжетімізді қолайлы тәртіпте жайластырып аламын демек кестеміздің атын ортаға объединити и центры асабы ортаға жайластырамын һәм оны біз горизонтал вертикал тәртіпте де ортаға жайластырсақ болады міне әм бағаналардың өлшімлерінің ә, өзіме сәйкес түрде ә, қолайластырып аламын демек ортаға қоямыз сәйкес енді тәртіп номерін қоямын ячейкаларды толтыру қағидасы бойынша автомат толтырудан пайдаланамын мағлұмат кіртуді бастаймын бізде товар бір мейлі осы формада алайық әм кейін даvoм еттіреміз бұны этыбар берген болсаңыз ячейкаларды толтыру excelде автомат толтырылады бұл қалай ячейканың үстіне барамыз оң төменгі ме міне мына белгі белгі бар уақытта тартамыз кейінгісі қалеген сан өзіміздің мағлұматылардан пайдаланамыз бұл жерде бар мағлұматлардан Хәм қалдықты есаплаймыз қалдықты есаптау үшін формуладан пайдаланамын формула тең белгісінен бастанады һәм формулада қатынасушы болған сандардың үстінен басамын яғни біздің жағдайда бар болған шама яғни бізде с үш ячейкасын басамын қосу әмелі кіріс болады енді бізде кіріс бұнда санды басамын біз білеміз ячейкада тікелей санлар емес сол санлар жайласқан ячейканың мәнзіллері алынады бұнда мәнзілі д үш ячейка һәм оннан айырамыз шығыс демек һәм соңында Enter түймесін басаman Enter түймasі басылды, демек формуламыз hiсoпланды бұл формуланы көруіміз үшін f 2 ячейкасын басамыз ябомаса exgelda жайласқан формулалар қатары архалыда да міне көруіміз мүмкін формула қайсы тәртіпте жайласқанын ham кейінгі қатарды да көрсетпекшімен және қайталап мәселен бізде мағлұматтар бар деп есептаймыз теңдік белгісі бізде бар болған шама қосу кіріс айырамыз шығысты әм Enter түймесін басамыз біз формулаларды Қайталдан кіргізіп отырмастан оны автомат тәрізде басқа ячейкаларға да көшіріп қоюымызға болады hәм осы ә, жолдан пайдаланамын кейінгі жағында мaғлumotларды кіртемін мағлұматлар бізге белгілі мағлұматтар болуы мүмкін формуланы кейінгі ячейкаларға да көшіремін толтыру қағидаларынан пайдаланамын бұл жерде Әміне. демек біздегі формулаларымыз F2-ні басып көрсем салыстырмалы адреслерге ие болады да сәйкес өзінің есепларын ие болады hәм енді бұл жерде функциялардын бұның барлығының қосындысын таппақшы болсам главная вкладкасына барамын сумма белгісін басамын бізде сум функциясы пайда болды бұнда с 3 ячейкадан с 7 ячейкаға шекем суммасын қосындысын табады бұл ячейкалардың һәм бұл функцияны кейінгі бағаналарға да ісетемін демек бізде дайыр, демек және. Әм бұларды қолай формаға алып келемін ячейкалардың шекараларын қоямын әм оны керегінше біздер тәртіптестіріп алуымыз мүмкін болады демек бір ай үшін мәселен бұл бетті қайта тамалап алатын болсам ң оң тарапы переименовать мәселен январь айы үшін январь деген ат қойдым демек январь айы үшін айланба ведомство таяр болды енді кейінгі айлар үшін осы хұжетті нұсқалап қоюды көрсетемін бұның үшін январь бетінің үстіне барып мыштың оң тарапы яғни контекст менюді басамын переместить или скопировать бөлімін таңлайман, нәтижеде мына айна пайда болады бұл жерден переместить конецке қойсақ болады ақырына создавать копию белгісін шертемін окей түймесін басамын демек бізде январ екі беті пайда болды бұны енді қайта атамалаймын яғни бұл январ бетінің нұсқасы пайда болды ешқандай өзгеріссіз нұсқасы бұны қайта атамалаймын феврал демек февраль беті пайда болды бізде енді январь һәм февраль бетлерін байланыстыруды көрсетпекшімін бұл қалай әмелге асырылады демек біз білеміз айланба ведомсто іслеуде демек январь айындағы қалдық февраль айындағы бар болған шамаға тең болу керек февраль айындағы бар болған шамалар мәселен товар бір бол болу керек оны қою үшін листлерді байланыстыруым керек оны үшін феврал бетіне бараман, керек болған ячейканың үстіне барып тең белгісін басаман, һәм январь бетіне өтемен, һәм онда қалдық жайласқан ячейканы басаман, әм Enter түймесін басаман міне демек февраль бетіндегі бірінші тауарымыздың бар болған белгісі бар болған шамасы F2-ні басқан алда тек тексеріп көремін демек январ бетіндегі f 3 ячейкасындағы мәнісіге тең болды Хәм бұны кейінгі ячейкаларға да орнатаман. бұның үшін ячейкаларды толтыру қағидасын пайдаланамын барлығын толтырамын демек тексеріп көреміз f екіні басу арқылы ямаса формулалар қатарынан көрсек те болады демек өзінің сәйкес январь бетіндегі мағлұматыларды алып атыр демек мүмін. тап ұсыған ұқсас кейінгі айларды да біз дауам етіп кете берсек болады мәселен переместить создать қыламыз мәселен март айы енді сы жерде бір нәрсе айту керек біз тиісті болған мағлұматыларды қалегенше кіртуіміз мүмкін яғни бізге берілген мағлұматлар болады бұл қалегенше өзгеруі мүмкін бұнда кіріс шығыс мағлұматлары бізге белгілі болған мағлұматлар бұны біз қалегенше кіріп қоямыз өзгеріс бола беруі мүмкін бұл бізде бар мағлұматылар деп қараймыз hәм есеплауларды Excel өзі автомат тәрізде әмелге асырады мәселен байланыстырды және бір мәрте көрсетемін демек март айындағы бар болған жағдайы тең болады Феврал айына өтеміз әм, қалдықты басамыз Әм, nт түймесін басамыз Әм, бұнда ячейкаларды толтыру қағидасынан пайдаланамыз әм сәйкес толтырамыз демек біз бұл жағдайымызда январь феврал Әм, март айларындағы көрсеткішлеріміз бір біріне байланысты бұны қoлlaganнше тексеріп әм нәтижелерін алуымыз мүмкін болады демек айланбап едіңіз жаратқанда қысқаша түсініктер осы дыққаттарыңыз үшін рахмет